Сәлем, бұл видеоны аштың соңына дейін қара, обещаю, саған скучно болмайды. Себебі біз екеумізге трейдинг жайлы сөйлесеміз, қарапайым тілдеме саған бәрін айтып беремін. Ең бастысы қандай мүмкіндіктері бар, қандай рисктері бар, қанша ақшамен бастау керек, бәрін айтамын. Уәде берем, ертегі айтпаймын. Там миллиондап тауып кетесің, бай болып кетесің, ана мынау. Өйткені сенің бұл жарнамаларды Инстаграмда, ТикТокта жан-жақты көрдің уже, да? Екеуміз қазір по факту сөйлесейік. Енді менің есімім Жандос Қатстаев, трейдинг саласында 6 жылдан астам тәжірибем бар. Біздің компания Астана қаласында орналасқан. Егер живая консультация керек болса, маған жаз, біздің офисқа келіп, тікелей консультация алсаң болады. Қосымша, біз инфобизнес нарығында 4 жыл жүрміз. Осы 4 жылдың ішінде біздің YouTube канал 27 000 оқырман жинады. Мен аптасына кем дегенде 2 рет трейдингке қатысты, жаңалықтарға, стратегияларға қатысты видеолар түсірудемін. Акциялар, биткоинге қатысты ойларым болса, разбор жасап беремін. Және аптасына кем дегенде 1 рет мен онлайн трансляцияға шығып, живую анализ жүргіземін, сауда жасаймын, и оқырмандар менімен бірге сол сауданы жасап ақша табуда. Айтқым келіп тұрғанда, мен ештеңке сатып отырған жоқпын, курс анамын емес. По факту, шын мәнінде тегін түрде ең бастысы біз дәлелдей отырмыз. Енді сұрақ, сен трейдингті бізбен бірге қалай бастай аласың? Сенде мүлдем хабарың болмаса, қалай үйреніп, нәтиже шығаруға болады? Мен саған сол жайлы айтып бергім келіп отыр. Қарашы өзің, трейдинг дейтініміз ол кәдімгі инвестиция, бірақ просто более профессиональный. Егер де сіз қазір Apple компаниясының акциясын $200 сатып алып, 1 жылдан кейін $250 сататын болсаңыз, сіздің табысыңыз бір акциядан $50. 1 жылдың көлемінде бұл инвестиция. А егер Apple компаниясының акциясын таңертең біз сделканы жоғары деп аштық, то есть сатып алдық, и кешке жақын жауып тастадық. Бір күннің ішінде, мысалы үшін, там 5%, 4% табысқа жететін болсақ, достар, бұл уже трейдинг. То есть қысқа мерзімді салада ақша табу үшін сіздерге тәжірибе керек, сіздерге білім керек, ең бастысы сіздерге команда керек. Жалғыз өзің кіретін болсаң, бұл нарықта ақша жоғалтып алуға болады. Кем дегенде трейдингті, достар, $30 бастай аласыңдар. Ең қызығы, сол $30 мен сізге беруге дайынмын. Что там, трейдингті салымсыз бастап көріңіз келе ме? Я думаю, заинтриговал, да? Окей. Осы видеоның астында XM дейтін брокердің сілтемесі тұрады. Сол сілтемені басып регистрация жасаған жағдайда артынан верификация өткен кезде сіздің шотыңызға $30 бонус түседі. Ол ақшаны шығара алмайсыз, $30 тұрады, но $30 айналдырып $100 жеткізген кезде $70 таза табысты өзіңіздің шотыңызға шығарып алсаңыз болады. Мен сізге бәрін көмектесем, қадам-қадаммен бәрін айтып беретін боламын. Біздің телеграм каналдарда сигналдар беріледі. Сигнал дейтініміз, допустим, біз анализ жасап, алтынның бағасы өседі, құлайды, немесе биткоин өседі, құлайды, өзіміз оны анықтап аламыз. Анализ арқылы артынан сол ақпаратпен сізге ақпарат береміз. То есть бөлісеміз информациямен. Сіздің задачаңыз бізбен бірге сол сделкалар кіріп отырып ақша табу. Болды. Ешқандай курс алып керек емес әзірше. Өйткені курс алмас бұрын алдымен көріп алыңыз. Менің тілім сізге келе ме, менің обучением сізге жараса ма, лишний раз кредит төлеп отырғанша лучше тестировать етіп алыңыз. Потом барып өзінің әрекетіңізді жасайсыз. Окей. Алдағы уақытта небәрі $1 сіздер бізбен бірге трейдинг саласын бастап кетесіздер. Мен сіздерге қажетті видео сабақтарды беремін, қажетті сигналдар беріп отырамын, және аптасында кем дегенде 2 рет онлайн трансляцияға шығып, сұрақтарыңызға жауап беріп, көмектесіп отыратын боламын. Что-то бұндай условияны күтпеген шығарсыз. Давайте біз бәрін қадам-қадаммен бастайық. Қазір біз телефонды қолымызға аламыз да, осы видеоның астында тұрған сілтемені басып, регистрацияны жасайық. Желательно mail.ru емес gmail.com почтаңыз болса вообще керемет болады. Регистрация барысында бізге аты жөнімізді латын әрпімен жазу керек, то есть ағылшын тілімен. Егер сіз өзіңіздің аты жөніңіз ағылшынша қалай жазылатынын білмейтін болсаңыз, удостоверениенің артқы жағын қарасаңыз, төменгі жағында жазылып тұрады. Ағылшын тілінде толықтай аты жөнімізді жазып шықтық, почтамызды жаздық, енді бізге парольді ойластырып шығару керек. Парольді бір жерге жазып алсаңыздар дұрыс болады. Зачем оны ұмытып қалып? Парольді бас әріп, кіші әріп, сандар және леп белгі сияқты бір белгілер болу қажет. Общий 10 символ жазып шықсаңыздар, құттықтаймын, сіздерде аккаунт дайын. Ары қарата регистрация біткеннен кейін App Store немесе Play Marketке кіріп, XM дейтін приложениені жүктеп алыңыздар. Регистрация жасап қойған логин пароліңізді жазып, приложенияға кіресіз. XM дейтін достар, ол бізде брокер. Оның ішінде акциямен, алтын, валюта, криптовалютамен сауда жасауға болады. Мен как раз таки осының бәрін сіздерге үйрететін боламын. Кеттік, бізде регистрация бәрін дайын тұр. Енді бізге достар верификация өту керек. Ол дейтініміз өзіміздің документімізді тіркейміз. Не үшін? Болашақта сіздер трейдингтен налог төлейсіздер. Таза табыстың 10%. Сол кезде кім налог төлеп отыр, кімнің шотынан ақша шықты, кімнің шотынан ақша келді, бәрін көрсету үшін міндетті түрде документ тіркейміз. Удостоверение фотосын алдын артын, в принципе, бітті. Қалай верификация аяқталады?
аз уақыттан кейін сіздің шотыңызға $30 бонус түсетін болады. Достар, регистрация жасап біткеннен соң бізге адресная справканы енгізу керек. Яғни өзіміз шын мәнінде Қазақстан, Қырғызстан немесе Өзбекстанның азамат екенін дәлелдеу мақсатында бізге мысалы үшін Каспи арқылы біз ком услуги төледік па, сол документті PDF форматында ретінде шығарып XM-ге тіркеп қою қажет. Не үшін мен адресімді көрсетуім керек дейтін болсаңдар, достар, былай айтайын. Жалпы XM бұл кипрский, яғни европейский брокер. Олар Ресейде және Украина арасында мәселені білесіздер, сол үшін жалпы Ресей азаматтарына толықтай запрет қойды, чтобы XM-ні қолдану үшін. Олар әрине Қазақстан арқылы XM-ге шығып сауда жасауда. Сол үшін олар требовать етеді. Просто кез келген бір ком услуга төлеген документті PDF форматына шығарып, енгізе салсаңыздар жеткілікті. Немесе егов сайтына кіріп өзіңіздің адресіңіз справкаңызды шығара салсаңыздар болады. Ең бастысы бұл, достар, PDF форматта болу тиіс. Енді ары қарата сигналдарды қалай қайталаймыз? Қай кнопкаларды басып сделканы ашамыз? Неге бағаның өсуінен ақша табамыз? Неге құлауынан? Қалай жалпы бұның бәрімен жұмыс жасау керек? Достар, мен сіздерге толық 20 минуттық видеодан қойдым. Асықпай қарап шығыңыздар, ұмытпаңыздар. Ең бастысы, достар, сіздерге әрекет етуге қорықпау керек. Бізде 60 жастан асқан апаларымыз, аталарымыз оқушы ретінде тіркелген. Олар трейдинг арқылы айына 120 мың теңге мен 700 мың теңгенің арасында табуда. Бізде 14-15 жастағы балақайлар бар. Олар ата-анасының атынан шот ашып, қазіргі таңда айына 40-30 мың теңге табуда. Өздері ойлаңдар, студенттер, декретте отырған аналар. В целом, мен айтқым келіп отырғаны, кез келген адам бұл салада нәтиже шығара алады. Егер дұрыс ортада, дұрыс командада болса. Біздің команда сіздерге қажетті видео сабақтар, куратордың көмегі, онлайн трансляциялар, сигналдар бәрін дайындап қойды. Ең қызығы соның бәрі, в принципе, бір ғана $1 басталып тұр. Тіпті $30 шотыңызға мен өзім беріп отырмын. Болашақта трейдингтен әбден жақсы нәтиже көрсетіп бастаған кезде, сіздер жандос, мен де трейдер болғым керек деген кезде, бірақ бізге толықтай обучение өтуге келсеңіз болады. Мен ешкімді асықтырмаймын, шамам жеткенше бүкіл біліміммен, көмегіммен бөлісетін боламын. Сол, барлықтарыңа рахмет, достар. Канал лайк, подписка, комментарий жазып қолдап қойсаңыздар, бұл видеоны көбірек азаматтар көрсін. Чао!